Ал енді бәрін рет-ретмен баяндайық. Қызылорда қаласына қарасты Титов кентіндегі нөмірі 31-ші үйдің тұрғындары дабыл қағуда. Осыдан 31 жыл бұрын салынған 5 қабатты тұрғын үйде қордаланған проблема өте көп. Жұртшылық мәселелерін айтып, құзырлы органдардың барлығын арыз жазған. Бірақ нәтиже жоқ. Әбден ашынған олар енді коммуналдық төлем жасаудан мүлдем бас тартпақшы. Өңірден Ақерке Берікбек қызы. 5 қабатты 155 пәтерлік тұрғын үй 1988 жылы пайдалануға берілген. Алайда сол уақыттан бері бірде бір рет жөнделмеген. Үй бір жағына қарай қисайып барады күннен күнге. Титовта бір емес екі общежитие құлады ғой, сонан кейін біз де қорқамыз. Қалай болады, не болады, түнде ұйықтаған кезде де қорқамыз. Астында қалып қоямыз ба деп. Потолокке дейін жарылған, үйдің ішіне дейін көріп кетті. Өлшеп пәлен сантиметрден жарылып жатыр екен деп, меркілерін көріп-көріп кетті. Бірақ нәтиже жоқ. Үйдің есік терезесі аңғал-саңғал кіреберіс құлап жатыр. Жертөлі суға толып тұр. Қысы жазы маса мазан алады. Мы не будем платить деньги. Біз ақша төлемейміз деп айттым өздеріне де. Мысалы, мен 4 айда 5000 теңгедей төледім, бірақ бірде бір жұмыс істеліп жатқан жоқ. Енді бұл айда төлемейміз. Я деньги не собираюсь платить. Үйдің сыртында да проблема жетеді. Балалар ойнайтын ауланың сыйқы мынау. Спорт алаңының тоз-тоз шығып жатыр. Ал мынау бастырманың төбесі опырылып ортаға түскелі тұр. Сеп береміз деп жылда уәде береді. Смета бөлінді, міне барып сеп береміз дейді. Ешқандай нәтиже жоқ. Күте-күте бізде шаршадық. Тұрғындар өкілетті органның табалдырығын тоздырған, бірақ қала әкімінің орынбасары ол үйдің апатты емес екенін айтады. Экспертиза қорытындысымен жұртты да таныстырған. Модернизация кіргізсе ондай бір проблема болмайтын еді да. Ол кезде ол кісілердің сол астындағы жүйелерін бәрін ауыстыруға, подъездерін ремонттауға, оған есігін салуға, терезесін салуға бәріне сол модернизация арқылы жұмыс жасауға болады. Қалада 700-ден астам көпқабатты тұрғын үй болса, осы уақытқа дейін соның 135-і күрделі жөндеуден өтті. Биыл тағы 30 тұрғын үй жаңғыртылады. Титов кентіндегі нөмірі 31-ші үйді де қайта қалыпқа келтіруге мүмкіндік бар. Тек тұрғындардың 70%-ның келісімі керек. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.